клубтық футбол әлемінде ең жарқын трансфер орын алды. Әлемнің ұлы ойыншыларының бірі аргентиналық Лионел Месси француздардың Пари Сен-Жермен клубына ауысып отыр. Я, бұл жаңалыққа көпшілік таң қала қойған жоқ, өйткені бұған дейін де оның Париждік клубқа ауысады деген ақпарат сыбыстар тараған еді. Енді міне бәрі ресми түрде жарияланды. Бұл Лео Мессидің мансабындағы екінші клубы. Ол бала кезден бастап Барселонада тәрбиеленіп, осы сәтке дейін тек каталондық клубтың намысын қорғап келген болатын. Ендігі жерде мансап аяқтар кезеңге таяғанда Лео өз үшін жаңа клубта ойнау қандай екендігін білетін болады. Ол командада 30-шы номермен өнер көрсетпек. Жалпы франциялық клуб биыл қатарларын мықты ойыншылармен толықтырды. Мессиден бөлек олар Мадридтің Реалынан Серхио Рамосты сатып алды. Сондай-ақ Ливерпульден Жоржиньо Вейналдум келді. Миланның Интернен Ашраф Хакимиді шақыртты. Енді осы құраммен париждіктер өздері үшін қол жетімсіз болып келген Чемпиондар Лигасында топ жаруды қарастырмақ. Бұған дейін де париждік клуб жұлдызды ойыншылардан кенде болған емес. Әлі күнге дейін оларда бразилиялық Неймар, аргентиналық Анхель Ди Мария, француз Килиан Мбаппе бар. Бұл басқа да қатардағы жұлдызды ойыншыларды санамағанда. Енді Маурисио Почеттино жаттықтыратын клуб ең мықты ұжымға айналады деген пікір қалыптасуда.